армысыздар жүз мың оқырманға жету үшін төмендегі гүлзатасқа басды әеке ғимараттың мәрмәр баспалдағымен бетпе -бе бет кездескен еркек пен әйел жанарлары түйісіп қалған сәтте есімдерін қалай жарыса атап жібергендерін өздері де байқамай қалды бірі төмен екінші жоғары кететін текпішекке қарама қарсы қалт бұрылып тұрып қалысты екі кеудедегі жүректер дүрсілдей соғып бойларына ыстық ағын жүгірді арылы берілі өтіп жатқан жұрт осы бір сәтте баспалдақта тұрып қалған еркек пен әйелде жұмыстары болмай айналып өтіп жатты осыдан отыз жыл бұрын мен тек қана сендікпін деген қос жүрек ширек ғасырдан кейін дәл сондай бірін бірі дүрсілінен жазбай танып жарыста соқты осыдан отыз жыл бұрын бір бірімізді көзімізден таса етпейміз деген қос жанар бірін бірі маңайып торлаған ұсақ әжімдердің арасынан бірін бірі айнытпай танып жылыштырып қоя берді осыдан отыз жыл бұрын өлмей айрылыспаймыз деген екі бейне заман желімен қаң бақша дөңгеленіп жүріп ширек ғасырдан асып қайта кездескенде бірін бірі жазбай сезінді қайтадан асқар гүлзат десіп дауыстасып құшақтаса кетті екеуі сол сәтте бір текпішекте тұр еді орта жастағы еркек пен әйелдің отыз жыл бұрын жылап қоштасқанда жүректеріне қатқан мұздары еріп сол ыстық ағын тамағына келіп тіреліп тілдері байланып жанарларынан ыстық тамшы болып жүздерін жауып жатты есін алдымен әйел женады. бойын тартыңқырап қапсаға еркектің құшағынан сытыла бастады асқардай есін жиып осы тұрыстарынан ыңғайсызданып қалды да құшағын босатып саусақтарын алаққанына салып қыса ұстап гүлзатты төмен қарай жетелей жөнелді дүние ай екеуі баяғыдай қолыстасып, ұстасып баспалдақтан түсіп келеді бірінші қабаттың оң жағында әдемі әйнекті шағын үстелді қоршай бірнеше орындықтар тұр еді екеуі соған келіп жайғасты бірін біріне қойған алғашқы сұрақтары қайдан жүрсің болды жауап орнына екеуі де жымия күлісті сол мейірімді жанар деп ойлады еркек шашы ағарып қартайып қалған ба болды әйелдің алғаш қойы. мені кешірдің бе деді алды мен асқар тіл қатып одан бері қанша су ақты менің бар өкпемді сол сулар жуып кетті ғой деп әйел сәл мұңдана төмен қарады екеуі бір ауылда өсті жоңғар алатауының етегінде жатқан ауылдардың аты ақбұлақ деп аталатын асқар мектепте оқып жүрген жылдары ақбұлақ деген ән шығып республикаға тарап жатқан еді радиодан алғаш естігеннен ауылдық құйма құлақ жаттап таратқан асқардың домбыра үйренуге ынта салып жүрген кезі ән шағаларынан сөзін жазып әуенді домбырамен тыңдатып жүріп үйреніп алды күндіз түні бір тынбай дала кезген шапқылап құмар едім өзіңе бала кезден ақбұлақ әнге бөлеп маңайды асып тасып жатасың ақ моншақтан аспанға шашу шашып жатасың деп басталатын туған жерге арналған ақынның жүрек сөзі осы әнді тыңдаған кімнің де болса көңілінен шығып жүрек кілтін бұрап ауылына деген сағынышын тербетіп ала жөнелетін асқар көп өтпей ақ домбыраға өзін қосып айтып әнді үйреніп алды ол кезде кім білген осы ән оның өмір бойы құлағынан кетпейтінін сол ақплақта туған бір қыздың аты жүрегінен өшпейтінін кәмелетке толып мектеп бітіріп арман қуып сол кеткенен мол кетті ғой әскери қызметпен отан қорғадық деп кеңес одағының жартысынан көбін шарлап көшіп қонып жүріп туған жерге қайрылып бір қарап туған топырақты қуанып бір басуға да мұршасы да болмапты сол ақбұлақта күндіз бір тынбай дала кезіп шапқылаған достарын отыз жылдай көрмепті өлмей well, айрылыспаймыз деп асыл туған гүлзатына берген уағдасын да ұмытып ұлты бөлек діні бөлек әйелмен тағдыр жалғастырып кете беріпті неткен тас десеңші сұлтан бейбары жат жерде туған жердің жусанын сағынып арманда болды бұл ше ортақ отанда жүріп туған топыраққа бір қайрылуға жарамады тек қайда жүрсе де күн шығысқа қарап қайтқан құстарды санап оңашада ақбұлақтың әуенін танауының астына ыңылдап жүріп жарты ғұмырын өткізіпті әскери өмірінің алғашқы жылдары қайда барса қарағайдан көкесі жасатып берген домбырасын алып жүруші еді кейіннен елизаветаға қосылғалы гитары арқалайтын болды қыздардың жүрегін тербетіп салатын келшайым деген сүйікті әні болатын асқар мектептегі мәдени кештерде сол әнді салғанда қызығып қарамайтын ғашық болып қалмайтын қыз болмайтын қыздарды қойып жас мұғалімдердің өзінің жүрегі дірілдеп кететін кейде ауыл шетінің басында шеттегі қырда осы әуенді гүлзат екеуі қосылып орындайтын ылдиға түсіп өзен жағасынан қарақат теретін қышқыл қарақатты ашырқанып жеп ауыздары қызыл ала болатын қол ұстасып өзен басындағы су диірменге баратын диірменнің желкесінде өскен алып дарақтың ортасына дейін өрмелеп шығып диірмен тасының қалай айналатынын тамашалайтын өздерінің де өмірі де солай сол диірменнің тасындай айналып кете баратынын боз мен бойжеткен сол кезде қайдан білсін екеуі бір мектепте оқыды гүлзат а сыныбында асқар б сыныбында болатын бозбала болып бел темірге тартылып шашын жылмита тарай бастағаннан ақ асқардың көзі а сыныбындағы томпаңдаған тұйық жүретін қара торы қызға түсті бойжете бастап айналдында айналып шашын түрленіп өзгерткен гүлзат б сыныбындағы спортшы жігітке жанарының астынан қарайтын әдет тапты сыныптары ұзын дәліздің екі жағында қоңырау сыңғырлап үзіліске шыққаннан екі сыныптың оқушылары дәліз бойындағы терезелердің алдында тұрып әлдебір тақырыпты таласып не бір нәрсеге дауырыға күлісіп жататын бой жеткендер жаққа күннің сәулесін ұстап айна түсіретін сәуле түскен қыздар олардың бұл қылығына ұялып сыныпқа қарай қашатын қалған қыздар сықылдап күліп айна сәулесімен кім кімге бағышталғанын аңдып тұратын жоғарғы сыныпқа өткенде кейбір қыздар жігіттермен махаббат ала бастады Әлде бір кітаптан көшіріп алған ғашықтық жырларын немесе әлдебіреу жаздырып алған сағыныш хаттарын кітаптарының арасына салып қоятын оны кейбір қыздар мақтаныш көріп құрбыларына оқып беріп байғыз ғашықты мазаққа айналдыратын ұнатқан қыздың атын параққа терезенің жақтауына ойып жазатындар да болды кеш бата қыздар тұратын үйлердің есігін күзетіп терезесін аңдып бір тіл қатысып қалғысы келетін өлермен ғашықтар да болды көктем шыға гитарасын мандолын арқалап барып сиренадан айтып зар жылайтындар табылды олардың бәрі кейін жұртқа әйгілі болып қалып соңда қыздар сөзге ілініп жататын ауылдық жерде бір әңгіме шықпасын шықты болды өсек деген от шалаулайды содан қорқатын аналары қыздарының әрбір қадамын аңдып құлақтары босаса болды тыйымын тыңдатып ақылдарын құйып беретін асқар да гүлзатқа хат жазды бірақ ол хатына көшірілген өлең қоспады не басқаға ғашықтық сөздер жаздырып алмады онда бірақ сөйлем гүлзат сен керемет қызсың деген жалғыз сөйлемнен тұратын ғашықтық сезімі жазылған тілдей қағазды мектептің спорт алаңынан шығып келе жатқанда гүлзаттың өзінің қолына ұстатты асқар мектептің маңайында спортшысы сол күні көрші мектебінің жігіттері келіп футболдан жарыс өткен ақбұлақтың жігіттерінің жеңісімен аяқталып сол жарысқа гүлзат бастаған қыздар ерекше жан кер болған еді доп қуып жүрсе де жүрегінің жартысы жанкүйерлердің ортасында отырған қызда болған асқар бәрін байқаған баяғыдан тілдей қағазға жазып төз қалтасына салып жүрген жүрек сөзін гүлзатқа тапсыратын сәт келгенін сезді әппақ тістерін жарқырата күліп жанына келген қыздың қолына хатын ұстата қойды Алақандағы тете қағаз өртеп бара жатқандай әсер еткен соң гүлзат оны күртешесінің қалтасына сала қойды ұрлық істегендей өзінен өзі қысылған жандағы құрбылары байқап қалды ма деп жүрегі тарсылдап бойын қорқынышта биледі жарыстың қызығын даурығы байтысып топырлап тұрғанда қосылмай үйге қайтып кетті құдай бергенде үйде апасы мен көкесі жоқ екен бірден түкпір тамға өз бөлмесіне тартты соған дейін қалтасындағы қағаз кеудесін жандырып бара жатқандай болды сол күйіп жанған қалыпты жазу үстеліне келіп бірақ тоқтады сәл алқынғанын басып отырды терең бір тыныстап алып асқар берген қағазды қалтасынан шығарды төрт бүктелген шақпақ дәптердің парағы екен ортасына үлкен әріппен сиясын қоюлатып тұрып гүлзат сен керемет қыстың деп жазыпты басқа сөз жоқ бағанадан көңілі алып ішіп үйге жетіп оңашада хат оқимын деген бойжеткеннің көңілі су сепкендей басылды бары осыма деп қапаланып қалды құрбылары алып жатқандай небір теңеулері бар күйіп жанған антсу ішкен хат қой деп ойлап еді біреуге көрсетпек түгілі айтуға ұят кімді кім керемет демей жатыр көп қыздың біреуі болғанымда ертесіне сабақ арасындағы үзілісте дәлізге шықпады не бетімен көрінеді берген хатын күтіп жүргендей болып дереу ала салғанына өзінің жыны келді сен керемет қыстың деп мазақтап қағазға жазып беріпті ғашықтың хатын күтіп жүрсең сенің жазғаның осы дегендей ең болмаса мен саған ғашықпын сені сүйем ең болмаса кездесейік десе ғой мағынасын адам ұқпайтын хатты ала үйге жүгіргенім қалай осындай өзін өзі жерлеудің неше түрін ойлап партасынан қозғалмай отырып алды жан құрбысы ажар келіп жағдайды сұрады сыртқа шығайық деді оған да мәнді жауап бермей алтыншы сабақ біткенше орнына жабыс қалды абырой болғанда сол күні ешбір ұстазы мұны тақтаға шақырмады сабақ аяқталғанда жұрттан бұрын тез тез жиналып үйге қарай зымырады күнде бірге қайтатын ажарға да қарамады гүлзаттың мінезінің бір қызығы жайшылықта жарқылдап жүргенімен бір мәселе шыға қалса болды ұлу сияқты өз үйшігіне өзі тығылып ешкіммен сөйлеспей қоятын оның сол сырын білетін құрбысы оған бірдеңе болғанын сезіп сол күні мазаламаған еді содан оқушылар көп ұзамай күзгі демалысқа шығып кетті он шақты күннен соң сабақ басталды ешкімге байқатпай қанша қараса да асқар қыздың көзіне түспеді мектептен қайтар жолда да көрінбейді бір күні жоғарғы сынып оқушылары алтын күз атты мәдени кеш емдастырды. көптен көрінбеген асқар осы кеште домбырасымен келші айым деген жан тербіретер әнмен сахнада жарқ ете түскен әннің кереметтігі сондай екінші қайтара айтқызған жастар ортаға шығып жұптасы вальске түсе бастады гүлзатты жарас деген асқардың жан досы беге шақырды Білеп жүріп асқардың атасы қайтыс болып еді естідің бе деді жігіттің неге жоғалып кеткен себебін білген қыздың жүрегінде аянышы оянды сахнада ән салып тұрған асқарға қарап еді ол да мұны бағып тұр екен көздері түйісе кетті гүлзат алып кетіп жанарын түсіре қойды асқар тіпті айтып тұрған әннің сөзінен қайта қайта жаңылып айым боп қалқылдың дегенді екі рет қайталап айтты кеш соңында шығар есіктен ажар екеуін екі жігіт күтіп тұр еді сол кештегі серуен махаббаттарының бастауын алып келді ол тұма сондай мөлдір суы сондай тәтті еді бірақ ішсең маңдайыңа бірақ шығатын суық бай еді сол мөлдір бұлақтары екеуінің махаббат бұлағының өмір атты үлкен теңізге бірге барып құйылуына бұйырмапты бұлақ сол өмір бұлақ қалпында қалып қалды екеуінің тағдыры ақ бұлақтан басталып екі бөлініп аққан жіңішке өзенге ұқсап барып тағдыр теңізіне бағыт алды ал екеуінің бала достары ажар мен жарас тағдырларын қосып ақбұлақтағы маңдайлы отбасылардың біріне айналып төрт перзент сүйіп үбірлі шүбірлі болып отыр ақбұлақ орта мектебін үздік бітіріп арман қуып сол кездегі қазақстанның астанасы алматыға бірге бақыталды. шілденің шіліңгір ыстығында ауылдан аудан орталығына баратын сіріңке қорабына ұқсас автобусқа отырып жетті оған дейін біреуі алдыңғы екінші ең соңғы орындыққа отырған еді қатар отырып сөйлесе қалса ауылдастарының әңгімесіне ілесіп кетерміз қауіптен қорқып осылай отыруға келіскен сапарларының бір екенін басқаларға да білдірмеген қолықтарының түрі еді асқар ауылдың басында тұратындықтан сол жақтан алдымен мініп алған гүлзат ауылдың шыға берісінде тұратын апасымен мен көкесі автобус аялдамасына бірге келіп шығарып салған қайы ерен қырық шілтен шылтауыңда болсын деп тілеп жалғыз алаға тапсырып перзентін тапсырған апасы жылап та қалды көкесі еркек емес пе сыр бермей шабанданып көтеріп келіп көліктің астындағы ұяға салып белін жазып бетінің терін орамалмен бір сүртіп қызын автобустың алдыңғы орнығында дейін шығарып салды маңдайынан бір сүйіп баспалдақпен төмен түсті көп сөйлемейтін адам бір сөз айтпай анасының жанына барып қатарласып тұрды да қолын бұлғады жер жаһандағы жалғыз жанашырлары белдері бүкірейіп адам айтқысыз қимастықпен қарап тарымыстай болған қолдарын бұлғап тұрды екеуінің қалқиып тұрған тұлмаларына перзентінің жүйкесі босап тамағына тас кепелгендей болып көзі боталап қоя берді асқардың жақын маңда отырмағаны абырой болды өмірінде алғаш рет ата анасынан ұзап жалғыз сапарға шықты аудан орталығының автобекетінде адам көп екен әр жер әр жерде көліктен түсіп қоржын дораптарын көтеріп жамағат орталыққа баратын шағын автобустарға жапа тармағы жармасуда бір қатары бекеттің қалқасында облысқа қарай жүретін көлікті күтіп тұр еді асқар мен гүлзат соларға барып қосылды екеуі де үнсіз мен барып билет әкелейін құжатыңды бер деп алдымен жігіт тілге келді бойжеткен қарына іліп алған сөмкесінен төлқұжатын алып бес сом қолына ұсынды сүт пісірімдей уақытта оралған асқар гүлзат тамақтанып алайық автобус сағат үштен өте жүретін көрінеді деп екеуінің чемоданын екі қолына алып алға түсті ол кезде қазіргідей сақтау қоймасы деген жоқ еді артынып тартынып шайхана деп бақырайып жасып қойған үйге кірді асқар жүгіріп жүріп тағам мен қасықтарды тасып қызмет жасап жатыр бірінші рет екеуі қатар отырып тамақтанды гүлзат алып асын жей алмады алматыға апаратын жақын жолының бойында терезе жаққа отырған гүлзат жұмған аузын ашпады асқар болса да өздігінен сөз бастап не әзіл айтып көңіл аулау дегенді білей бермейді содан тіл қатыспаған қалпы әркім өз ойымен өз арманымен болып алматыға жеткен еді мұнда автобус келіп вокзалдың тұрағына тоқтағаннан ақ адамы көп қарбаласы мол тіршілік басталғанын сездірді көліктен екі шабадан арқалап түскен жастарға ешкім көңіл аударатындай емес ар жағыңнан да бер жағынан да ағылған халық бәрінің кішілі үлкенді арқалаған қапшықтары бар бәрі асығыз екеуі де шабадандарын арқалап сол сапарласқан жұртқа араласа кетті автовокзалдың ішіне кірген соң ғана асқар жанда томпайып келе жатқан қызға қарап тіл қатты алдымен сені баратын жеріңе орналастырайын деп шабаданды жерге қойды мені көкем жатаханаға орналас деп жіберген мұнда танысым да жоқ деп қыздың үні қамығып шықты солай ма деп жігіт басын сипап тұрып қалды Жағдайын қиындайтынын енді сезгендей жатаханаға бүгін барғанымыз бен кеш болады деп кіргізбейді әрі рұқсатсыз онда қондырмайды деп естиярлық танытты енді қайтеміз деп ауыл қызы шошып кетті жүр осында менің әкемнің туыстары тұрады сол үйге түнеп шығайық ертең универге барып құжат тапсырамыз содан соң жатаханада орын береді мен бара алмаймын не деп барам танымайтын адамдарға осында таң атқанша отыра тұрайын жерге жарық түскен соң сол жерге баратын көлікті сұрап алармын деп қыз тартынды асқар үндемей қалды қыздың не айтып отырғанының да жөні бар өзі не деп алдан келген бейтаныс қызды ертіп алып ағасының үйіне жетіп барады онда мен де сенмен осында орнықта отырып таң күзетем ертең екеуміз бірге барып құжат тапсырамыз деп еркекше билікті қолына алып нүктесін қойды екеуі бір университетке түсті асқар қолданбалы математика факультетіне гүлзат филология факультетіне ілінді оқуға түскендердің тізімі жазылған тақтаға топырлаған үміткерлердің ортасынан гүлзат қысылып қымтырылып жақындады аяғының ұшынан тұрып мойнын созып жатып өз тегін көрді көзіне сенбей сұқ саусағын созып тұсына апарып қайта қарады аты жөні толық сәйкес келіп тұр тұрған орында қуаныштан секіріп қалып еді жандағы мойнынан созып жатқан қыз шар ете түсті сірә аяғын басып кетсе керек соны сезген гүлзат қуанышты қалпында бөтен қызды бас сал құшақтап кешір құрбым қуаныштан ғой деп бетінен сүйіп алды ана қыз адам өзін таппай жатса деп бұртиып мойнын тақтаға қайта созды сол қуанышмен математика факультетінің ғимаратына қарай құстай ұшып келе жатты асқар да тізімнен өзін тауып алып қуаныштан филфакке қарай ұшып келе жатыр еді екеуі орта жолда николайский базарының алдында кездесті оқуға түскендерінің көздерінен жанған оттан біліп құшақтары айқаса кетті асқар гүлзатты құшақтаған қалпы көтеріп біраз тұрды үлкен қаланың бір жақсы жері ары бері өтіп жатқан жұрт назар сала қоймайды екен құттықтаймын деп барып жерге түсірді мен де деді қыз көйлегінің етегін төмен тартқылап жатып біреуміз ілінбей қаламыз ба деп қорқып жүр едім де ілінбесек мейлі ғой ауылға қайтатын едік мынау күшті болды енді бізді ешкім айырмайды деп асқар бұрынғыдай емес ақтарыла кетті гүлзат болса көзі күліп жігітке қарап шөлдедің бе жүр алдымен жеміс алып жейік содан кейін не істейтінімізді ақылдасайық деп қыздың қолынан жетектеп базардың есігіне қарай тартты тамыздың күні алматының көшелерін жандырып тұр еді үп еткен жел жоқ ағаштардың жапырағы демал алмай сағынғанда салпырап тұрғандай ары бері өтіп жатқандардың бәрінің маңдайлары тершіп жүздері қызарып кеткен ағаштардың көлеңкесіне қарай ұмтылады үстеріне ілінген жеңіл көйлектерін шесіп тастауға жұрттан ұялатындай жіберектері денесіне жабысып тілдері таңдайына жабысып сабылған адамдар қайда керітіп бара жатқанын топырлап жол білмейді әне бірге жерде дәу сары бөшкеге жармасып алық ақ желең киген бір әйел кваш ішіп отыр маңайында кезекте бір көш болатын халық тағы бір жерде қыздар газды суды сатып жатыр онда да жапырлаған жұрт асқар осыларға қосылмай жеміс салып жесе шөлі басылатындай сөрелерге жақындады мұнда да бал аралары сияқты жапырлаған жұрт алушылар мен сатушылардың дауыстарынан не айтып жатқанын түсініп болмайсың мұрныңа жемістердің тәтті бір иісі келеді шабдал алып жиекте бір қарбызды жатаханаға алып кетейік деді жігіт қыз үндемеді оның әдеті асқар айтса болды оған заң ол үшін асқар бәрінің жөнін білетіндей соның айтқаны соның істегені ғана орынды болатындай көрінетін алдымен иісі аңқып тұрған қызыл сары шабдалдан алынды жылтыраған дорбашаға салынған жемісті қыздың қолына ұстатты содан соң жан жағына қарап шеттеу жерде июлі тұрған қарбыз бен қауын сатқандарға жақындап қарбыздарыңыз қайдан қапшағайдың құм қарбызы деді кәріс жігіті біздікі мойын құмның қарбызы деді қазақтар асқар ортасына жақындап барып бірнеше қарбызды шертіп көрді жігітім қазір тамыздың аяғы қарбыздың дер кезі қайсысын жарсаң да қып болып шығады деп ересек біреуі алдындағы қарбызды алақанына отырғызып алып айналдырып көрсетті асқар салықсып жатпайын деп өлшеңіз деп қалтасына қарманды алып оның алатын ниетін байқаған шатушы тездетіп өлшеп дорбашаға тоғытып үлгерді құшақ толатын қарбызды жігіт көтерді де екі жас базардан шықты осы сәтте оларға жігіттің жатақханасы жақын еді алдымен сонда келді Әншен де есіктен кірген шыққанда аңдып отыратын орыс кемпір бір жолы оларға әу теген жоқ абырой болғанда бөлмеде де ешкім болмады Әншен де бөлмеңе бармаймын деп қашатын бой жеткен бұл жолы қуаныш үстінде есінен шығып кетті ме еріп жүре берді қанша шөлдесең де газды су ішпе асқазаныңды құртады квас дегенді де жай нанның ашытпасы жемістен шөл басқанға жетпейді деп сөйлеп жүріп жігіт қарбызды жарды қыз жүгіріп барып шабдалыны жуып келді екеуі қатарласып үстелге отырғанда менің нағашы атам керемет бағбан қауыншы болатын мынандай қарбыз соның бақшасында домалап домалап жататын діңке деген тәтті қауындары мұнда оны колхозница дейтін сап сары әміркен қауындар торлама қауындар қандай басып алды деген балдай тәтті езіліп пісетін жасылдары қауынның тек арнайы қонақтарға соятын сол қауын қарбыздарын жаңа жылдық дастарханға дейін шөп арасына сақтап жеткізеді оның бақында жемістің нетірі өсетін жемістің ең шөл қалдыратыны езіліп піскен шабдалы дейтін атам тілің жабысып шөлдегенде бір шабдалы жесең ешиясың. бұл көк шөбінің бәрімен бір кесе бал қымызына жетпейді деп мақтанатын әжем әрине қымыздың жөні бөлек қой бірақ қалада сататын қымызға су айран қосып дәмін кетіріп жібереді екен өткенде арнайы барып ішіп көрдім деп біраз әңгіме айтып берді асқар гүлзат болса оны тек тыңдай береді әлемдегі ең әуезді дауыс соныкі ең мағыналы сөздер тек сол айтатындай тіпті барлық мәселені сол шешетіндей не болды аузың ашылып қалыпты ғой шыбын кіріп кетеді деді қыз да жымиып қолына ұстап отырып қалған қарбыздың тілімін аузына жақындатты енді сабақ қашан басталатынын біліп оған дейін ауылға барып қайтайық студенттерді сабақ басталысымен астық картоп жинауға алып кететінін білесің мен бүгін кешке осындағы айғайымның үйіне барып ақылдасып келейін деп гүлзаттың көкесіне ұқсап мәселені бір қайырып қойды мен жатаханаға барып киімдерімді реттейін деп бойжеткен өз жөніне көшті екеуі үстел басынан бірге көтерілді бір біріне артық жақындауға мына оңашалықтан ұялатын сияқты гүлзат манағы қарбыз салып келген дорбашаға желінгендерін салып үстел үстін мұқият жиыстыра бастады осылай кете бересің бе оқуға түскен қуанышыңа мені бір сүймегенің бе деп асқардыр мені сен түсіріп бедің, рахмет айтып сүйетіндей деп күлді қыз бір бірімізді оңашада құттықтаймыз ба деп жігіт қызды бауырына тартты екеуінің жолы екі айрылды қысқы сессияға дейін жұптары жазылмай оңашада болашақтары жайында тәтті қиялдарға бөленіп жүрген екеуі құдай айырмаса адам айырмасын дейтін бірақ адамның айтқаны келмейді алланың жазғаны келеді деп отыратын үлкендер сол шын болып тіпті қысқы демалыстарын ақбұлаққа барып бірге өткізуді де бұйырмады күздің сүмейлігінен үсті малмандай болып сабақтан кейін асқар келді қыстың жатақханасына көңілі алабұртып оның маңызды бір хабар жеткізгелі келгенін қабағынан байқақан гүлзат не болды бір жаңалық бар ма деп қарсалды бар мен ішке кірмей ақ қояйын жүр саябаққа сонда ақылдасайық деп қолынан жетеледі қыз саусағында ойнатып тұрған кілтін вахтердің тақтайшасына іле салды да еліктей секіріп сыртқа шықты екеуі қол ұстасқан қалпы үнсіз ғана саябаққа беттеді өздеріне таныс келіп жайғасқан соң жігіт қыздың екі қолын қосып өзінің алақанның ортасына салып гүлзат менің өмірімде айрықша бір оқиға болатындай соны саған қалай жеткізерімді білмей тұрмын деп демін жұтқандай тұрып қалды жігіттің қолдарының ыстықтығы сондай қыздың нәзік саусағымен бірге күллі денесі еріп бара жатқандай еді ой деген жылдам ғой үйленейік мәңгі бірге болайық деп сақина сыйлағалы тұрған шығар деп қыз сол сәтті тәтті қиялмен көзін жұмып балғып кетті мен мәскеу мемлекеттік университетіне оқуға баратын болдым деді бір кезде толқып тұрған жігіт қалай сонда тағы емтихан тапсырасың ба деп қыз шошып кетті жоқ білімімді сонда жалғастырамын мұқан көкемнің мәскеуде досы бар еді сол құжаттарды дұрыстап мені шақыртып жатыр келешегі әскери салаға ауысатын сияқтымын деп біреулер шешкен тағдырын жайып өзі біреулер шешкен тағдырын жайып ойын өте жылдам айтып салғанына ұялғандай үндеме үнем, қалды қыз не десін қанша қимаса да некелі жар емес жібермей қоятындай алмай тамағына бір нәрсе тірелгендей болып кетті неге екені басында осы кеткеннен кеткен ғой деген ой жүгіріп өтті төбелерінен төніп тұрған ағаштың жапырақсыз атырайған бұлттары екеуін екі бөлек орап алатындай сол қысымнан шаға алмайтындай күйге түсті қыздың халін байқай қалған жігіт сен мұнда мен анда білім аламыз жиі келіп тұрам деп бірдеңелерді былдырап айтып жатты қыз оның бір сөзінде естімеді тағдыры қосылмасын әрі бір түйсігімен сезіп үнсіз егілді ештеңе сұрамады да өзі де ештеңе айтпады орнынан тұрып жатақханасына қайтып кетті алматының күзгі жауынымен бірге жан дүниесі егіліп бара жатты өзі тұйық жігіт мынадай сәтте қызға не жұбату сөз айтарын білмей артынан еріп отырды кешке қарай тағы да келді бұл жолы қыздар арқылы шақыртпады қалай кіргенін бөлмеге бірақ кіріп келіп гүлзат бағанағы келгеннен төсегінен тұрмай жатыр еді бөлмесі жұпар жігіттің бірден кіріп келгенінен ыңғайсызданып амандықтан соң шашылып жатқан үстел үстін жинастыра бастады гүлзат іргеге қарап жатқан күйі қозғалмады асқардың келгенін амандасқанын бәрін біліп жатса да басын көтермеді менің бірден келмегеніме айып етпейсің гүлзатта сөзім бар еді жұпарға бізді оңаша қалдыршы дегенді сездірді жұпар есікті жаба бере асқар қыздың төсегінің жиегіне келіп отырды қолынан басын сипап сен білесің ғой мен сені сонау бала кезімнен сүйемін мәскеуге барғанда білім деп, екеуміздің келешегімізді ойлап кетіп барамын орыс тілін терең біліп әскери техникаларын меңгеріп келемін онсыз болмайды деп сөйлеп отыр қыздың бетіне тура қарамай төсекке жапқан жабдықтың жүнін жыла берді гүлзаттың өкпесі қара қазандай әлі үндемей жатыр келешегі генералдың әйелі боласың генералдықты кім армандамайды сені әскери бөлімнің тоғынышы мамырды тойлағанда ертіп барамын есіңде ме саған офицердің формасы әдемі әйелдері ұнап еді ғой деп әзілдеп қояды ауылдары әскери бөлімнен елу шақырым жерде болатын Бірдесін тастармен, бәрі тоғынышы мамырға аудан орталығына барып шекарашы әскерилердің шеруін көрген офицерлер тек орыстың қыздарына ғана үйленеді деген сонда қызығып тұрған бір құрбысы дәл сол кезде гүлзат офицерлерге қызыққаны шын еді содан бастап сыныпта ұлдардан әскери қызметті қалаушылар көбейген біразы әскери училищелерге түсті қыздар офицерге кеуге шықылар келетінін біріне бірі сырғып айтатын сен мені ұмытасың деді бір кезде қыз бар өкпесін бір ауыз сөзге сыйдырып басын көтеріп өлсем де ұмытпаймын деп жігіт қызды бауырына тартып көзінен сүйе бастады екі күннен кейін гүлзат асқарды айры аэровокзалдан шығарып салып тұрды екі жетіден соң алғашқы жаңалықтарын алып қарлығаштай хаты жетті алғашқы айларда хаттар көгершінде ұшқанмен жазға қарай сабағының ауырлығын сыртқы сапарға шығып кеткенін айтып сири бастады тіпті ригаға самолет айдауды үйренуге кетіп барам деп жазғы демалыста келе алмады гүлзат сол жылы жазда ата анасының жанында екі көзі төрт болып асқардың хатын күтумен өткізді өлсем де ұмытпаймын деген жігіттен хабар болмай аралары солай алыстай берді тамыздың соңында гүлзат алматыға оқуын жалғастыруға оралды асқар деген сағыныштан жаны кезеліп бас пошта мен жатақхана арасына жол салды көңілі алаңдаулы болған соң сабағына да салғат қарай бастады бір хабар алып қалам ба деп жарастың жатағына барып тағайтты асқар бала кезден бірге өскен жан досымен де хабарласпайтын болып шықты көзден кетсе көңілден кетеді деген осы шығар асқардың әке шешесін осындағы туыстары көшіріп алып кетіпті деген жаңалық айтты аман саулығын білдіріп бір жапырақ қаға жолдап тұрса қайтеді екен деп жарас та досына ренжіп қалды содан бастап адам айтса сенгісіз асқар із түссіз жоғалды ол жайлы ешкім білмейді оның туыстарында көрдім деген жан жоқ отбасымен бейне бір басқа планетаға қоныс аударып кеткендей бар өшін оқудан алып гүлзат төртінші курсты үздік оқып бітірді сол жылы әкесі өмірден озды анасы екеуі бірі ауылда екіншісі қалада жалғыздықтың азабын тартып жүрді өзімен бірге оқыған қыздарының бәрі дерлік алматыда отбасын құрып алды бір екі балалы болып та үлгерді гүлзат болса оқуын қызыл дипломға бітіріп соқа басы сопайып елге қайтты сол күзде бірінші қыркүйекте өзі оқыған мектепке ұстаз болып шәкірттердің ортасында қарсы ұстаздық жолы ұзақ болмады келесі оқу жылына қаратай аудандық комсомол комитетіне қызметке шақырды асқар екеуі бірге оқыған мектептің әрбір қабырғасы бірге өскен ауылдың әрбір тасы есіне өткенді түсіріп жанын жаралап жүруші еді мына шақыртуға көп ойланбай ақ келісімін берді анасы біраз қарсылық танытқанымен жалғыз перзентінен қайда кетсін артынан көшіп барды қызмет дегеннің азды көпті болса да билік дегеннің өзіндік бір тәтті дәмі болады соны бір татқан адам сол көштен қалмай ілесе берері ақиқат бір баспалдақтан екіншісіне көтеріліп жүріп отбасы құрып жар қышып бала сүйге уақыты да болмапты қазақы тәрбиеде өсірген анасының қызымен ашылып сөйлесуге ұяты жібермеді қызау сен қызмет қуып жүріп отырып қаларсың деп әзілдесердей жақын жеңгесі де жоқ еді отызды орталап барып бір еркекке ықыласы аудау әйтеуір өкінішке орай онысы үйлі баранды өзінің тікелей бастығы ауданға келген жаңа бірінші хатшысы болатын әріп құрмасын ұлын, көргеннен баяғы асқарды көргендей болды шашы көзі сөйлегені бәрі бәрі соны есіне сала береді тіпті томаға тұйық мінезі де ішімдегіні тап деп тұра қалады мұндайда ұқсастық болады екен ау асқармен туыстығы бар ма екен деп ойлап ақырын сұрастырып көріп бұл жақтың қазағы емес сонау ертістің бойынан келіпті жиналыс болса болды соның аузына қарап тамсанады да отырады жеке шақырып қалса алдында сөйлей алмай берекесі кетеді өзінен жиырма жас үлкен еркек қыздың ғашық хәлін сезе қойса керек күндердің күнде алматыға жиналысқа бірге барғанда табысып қайтты содан алты жыл аттай оңаша кездесіп жүрді бұл да ешкімге сыр ашпады ол да сабаз екен ешбір сыра шашпады айына бір рет мың бір түндегідей бір қажайып түн екеуіне бұйыратын бар болғаны сол әріп қарамы солы, облысқа кететін болыпты деп естігенде жанын қоярға жер таппады өзінен сұрауға батпайды негізінде екеуі артық ауыз әңгіме айтпайтын кездескенде бір біріне деген сағыныштан басқа нәрсеге уақыттар жетпейтін сондай ақ бір кеште келгенде шындығында бұл ауданнан кететінін айтты қыз не десін жібермейтін жары емес қолынан келер қайран жоқ көз жасына ерік беріп қала берді құдды баяғы мәскеуге кеткен асқардың соңында қалғандай әріп қарамысылы ойда жоқта қайтып келіп ауданға жиналыс өткізді сол күні кеште екеуі өздері кездесетін үйде табысты көп сөйлемейтін жігіт ағасы гүлзат мен сенсіз анда тұра алар емеспін алып кетуге келдім дегені ағасынан мұндай үлкен сезім күтпеген қыз ағай өз отбасыңыз бар емес пе мені қайтесіз деп жанарына жас толып кетті балалар өсіп қалды ғой анасы немерелерінен босамайды қаласаң сенмен мешітте неке қидырайын өлгенше бірге болайық деп маңдайынан сүйді осылай жанымен жүрегін ұсынып тұрған азаматқа да еріп кете алмады ғой оның отбасына кикілжің кіргізіп қайтемін деп жүз ойланып мың толғанып адамгершіліктен аттап кете алмады бар болғаны осы содан қайтып ешбір ер адаммен байланысып төсек бөліспеді бар ықыласы жұмыста болып бар махаббатын анасымен бөлісті қалай қырықтан асып қалғанында байқамады жалғыз перзентінің басы екеу болғанын көре алмай сорланасы өмірден өтіп кетті жігіттен бөлінгелі бергі отыз жыл өмірін біресе мұңайып енді бірде көзіне жас тола отырып гүлзат баяндап шықты мейрамханада екеуінен басқа жан қалмағандай алдарындағы астары суып шанышқыларына тамақтың майы қатып қалыпты әдемі шыны ыдысқа құйған екі бокал қызыл шарап мөлдіреп әлі тұр сәндікке жағып қойған балауыз да жана жана таусыла айналыпты екеуінің осы оңашалығын құптағандай өте баяу әуен төгіледі даяшылар да келіп мазаламады ақбұлақтың адасқағы өз өмірін былай шертті сенің өмір бойы мені күтумен өткеніңді құдай сездіргендей менің де өмірім адам ұқсатпастай шым шытырыққа толы болды сенен бөлінген сонақ, өмірім туған жерден өскен ортадан тіпті ана тілімнен бөлініп басқа әлемге еніп кеттім бұрынғы достар мен таныстарыммен де байланысым үзілді менің оқуымның талабы сондай болып шықты мәскеудің мемлекеттік университетінде оқып жүріп соңғы курста елизавета деген орыс қызына үйленуге тура келді сенен несін жасырайын аяғы ауыр болып қалды мұқан көкеме айтып едім үйлен орыстан келіншегің болса қызметің өскенге жақсы қайта деп қолдай жөнелді баяғы мені оқуға шақырған орыс мен бірге үйлену тойымның жоралғысын жасап та берді біздің қазақ қыздары сияқты емес орыстардың ырым жарымы болмайды екен жиырма шақты адамның басын қосып студенттік той жасалды мен жағынан мұқан көкем досы мен лизаның ата анасы және екеуміздің курстастарымыз болды тойда сен сенсең де сенбесең де некелесу тойымызда күні бойы сен ойлаумен болдым осы оқуды бітіре сала гүлзатты тауып алып үйленем деген жүрек түпкірінде жүретін арман сол күні өлді жүрегім қан жылап өкініштен ішім удай ашыды менің оқуымның қиындығы сондай өз еркің өзіңде болмайтын жазған хаттарың тексеріледі өзіңді демалысқа жібермейді сондықтан сенмен байланыс үзілді де түбі тауып аламын деп жүретінмін ал елизаветтаға қалай байланып қалғанымды білмеймін бір жолы соның еңде қонып қалғаным түбіме жеткенін несін жасырайын сол жылы жаңа жылдың қарсаңында әке болып шыға келдім осы қуанышқа немересі мен келінін көруге әке шешем келді апам сені білуші ғой деп ойлап сен жайлы сұрап едім енді өткенді еске салып қайтесің саған бұйырмаған ғой байқұс қыздың бақта шылсын деп сыпайы түрде сені ұмытуымды талап етті бірақ анамның сол жолы көңілі сынық еді келінін онша байқадым тіпті дастарханнан дұрыстап та тамақ жемеді ғой негізі әкемнен көрі шешем діндарлау адам еді мендің діні басқаға үйленгенімді қаламады әкеме бәрібір орыс қырдасымен жығылған шашып тойлап қайтты тіпті осы құдалықта риза болып генерал боласың деп айта берді алғашқы түсінбеушілігіміз қайта барсам арқалап жетін домбырамнан басталды өзің білесің мен ақбұлақтың әнші жігіті емес пе сол әдетімнен әскери салада жүргенде де жаңылмай домбырамды ала жүретінмін оған жанымда жүрген қайылттың азаматы болса да үйреніп кететін мен, мен танысқан соң барып төсегімнің бас жағында ілулі тұратын қазақтың қара домбырасымен танысып оны қолына алып қарап тыңылдатып көретін мен оларға қазақ деген ұлт оның бабасынан қалған әуен аспабы жайында айтып беремін сол күнге дейін бірде бір адамның мынауыңды таста дегенін естіп көрмеп едім тіпті командирім де мерекелерде алпысбаев қане шырқа деп бұйрық беретін болатын алдымен қазақша бастап соңынан орыс поляк әндерін домбыраға қосып айтып беретінмін лиза екеміз бір көшіп жүргенде менің домбырам көште қалған болып шықты артынан кісі жіберіп едім жоғалған болды қазіргі жастар гитара тартады ескілікті қайтесің деп жас жарым қоймай қойды жаңа туған баламды домбырамен жұбатып жүруші едім соның орнына бір күні гитара әкеліп сыйлады елден қатысқан біреу домбыра тапсырамын деп жүргенде уақыт өте берді қызмет пен отбасы басым босамай домбыра жайын ұмыта бастадым менің асыл аспабымды әйелімнің әдейі көшкен жұртқа тастап кеткенін көп жыл өтіп кеткеннен кейін бірақ білдім ғой екінші жылы лиза тағы да бір ұл туып берді оқуымды бітіргенше екі баланың әкесі болып шыға келдім балалар нағашыларында мәскеудің шетінде тұратын қызметке тұрғаннан менің іс сапарым көп болды екі ұлға қазақ тілін үйретіп салт дәстүрден хабар беретіндей менің уақытым болмады бірақ көңіл түпкірінде ұлдарым орыс болып барады деген уайым жүретін сөйтіп жүргенде жұмыс бабымен бір татар жігітімен танысып достасып қалдым оның да әйелі орыс ұлтынан екен әйелім менің дінімді қабылдап осы үш жылда татарша сөйлеп қалды дегеніне қызығып кетіп мен де лизаға мұсылмандықты қабылдап менен қазақша үйрене баста дедім бір күні сапардан келгенде немене мәмбеттерің түсіңе кірді ме керек болса сен менің дінімді ал мен саған екі ұл туып бердім деп шапығып шыға келді содан бастап арамызға көрінбейтін бір сызық түсті оны әрқайсымыз іштей сеземіз бірақ сол қызықтан аттап ол менің дініме мен оның дінінен немесе ол менің ана тіліме қадам жасамадық мен заман талабы сол болғандықтан оның ана тілінде сөйлескенде алдыма жан салмадым сабақты үздік оқыдым лизаның мойнынан түспейтін айқыш алтын алқасы да содан бастап көзіме селдей көрінетін болды бірде шетелден гауһар көзі бар алтын алқа алып келдім көзім ана айқышты көрмеу үшін Лизада да дініне берік бәле екен рахметін айтып оны тек қонаққа барғанда ғана тағатынын ескертті ана айшықтан лиза өлмей айрылмайтынын сол жылы анық түсіндім ұлымның үлкені беске кішісі үшке келген жылы лизаға ойымды білдірмей еңбек демалысын алып екі баланы жетектеп елге тарттым әке шешем ол жылдары алматыда тұратын әйелімсіз балалармен келгенде алғашқыда анам қайран қалды мен апа екеуін осында мұсылман жасау үшін анасынан алдап алып келдім дегенде қуанғанын көрсеңіз шатақ сол күнгі түннен ақ басталды күні бойы балалармен ойнап шаршаған ұлдарымды атасы мен әжесі орталарына алып жатпай ма жастыққа бас қойған соң үлкен ол әже сен мені шоқындырып жібермесең ұйықтай алмай қорқып жатырмын депті мынаны естіген атанам түн ортасында өре тіре келісті әкем келіп жағамнан алды балаларыңды әйелім шоқындырып тастапты деп мен бар білгенімді айтып ақталып жатырмын ертесіне әкемдері молда келіп екі немересін қатар жатқызды алдап солап жылағандарына қарамай екеуін де мұсылман жасадық сен енді темір болдың ал сен сол руслан батыр қалпында қалдың деп әкем мәз екеуінің де еті жақсы екен азапта те тез кетті екі жетіден соң мәскеуге қайтқанда екеуі мұсылман болу үшін не көргенін ұмытып та қалды ұлдарын сағынған лиза мен ағаш атасы күтіп алды мен тындырғанымнан тіс жармадым өзімше олар білмесе айтпай қояйын деп жүрмін дүниенің бәлесін білетін орыс енем сол күні ақ балаларды шомылдырып жатып көріп қойыпты содан сұмдық басталды дейсің мен білмейтін сұмдықтың да беті ашылды сен неге оларды Піштіресің, мен оларды туа салып шоқындырғанмын деп шошқадай шыңғырды елизаветам шешесі де қосылып алып мені жерден алып жерге салды бір кезде жақтайды түсінген қайынатам тоқтатыңдар қане неге сендер асқардан сұрамай балаларын шоқындырасыңдар олар мұсылманнан мұсылман болып туылған мұсылман дінде қан жалғасы әке жағынан болады менен неге сұрамайсыңдар білмесеңдер деп айғайлап қоя берді сөзімді сөйлеп тіпті менің аузым ашылып қалды дәу орыстан мұндай әділдік күтпеген едім мен есімді жиғанша енем адам шошитындай дауыспен сен көп былшылдама менің қаным бойынша балалар анасының жағына саналады деп столды қойып қалды тегінде осы әйелді соқаным семейтін. оны орыстардың күйеу бала мен енелері арасындағы тартысқа балап жүр енем еврей ұлтынан болып шықты немене қайдан шыққаның есіне енді түстіме, сенің әкең сталиннің қаһарынан қорққанан орыс болып кетіп еді ғой есің кірейін деген екен деп атам, енеме қарай жұдырығын ала жүгіргенде ары қарай қарауға дәтім шыдамай сыртқа атып шықтым лизаның шыңғырған даусы мен балалардың шырылдап жылағаны құлағымнан кетпеді мәскеудің күзгі суық жауынның астында сүмірейіп көше бойлап жүріп келем бір кезде жалғыз басым осы қалаға келгенде де дәл осындай жалғызсырамап едім енді қанымнан жаралған екі ұлым жан жарым бар болса да жалғыздықтан жаурап ойыма неше түрлі түсіп келеді сонда алғаш рет оралдағы жыланның ортасына еніп кеткенімді білдім одан қалай шығамын ал мен қаштым ана екі баламның күні не болады анам айтпақшы кәпір болып кете сақтап еді енді ұлты еврей болып кетпек пе дегенді ойлағанда өзі тоңазып тұрған денем қалшылдап кетті үйге барғым келмей көше кезіп жүре бердім құдды үйірінен адасқан жылқы сияқты бір кезде басым айналып әлсіреп бара жаттым есімді жансақта бөлімінде жинаппын есімді жинап қатарға қосылып кеттім дегеніммен жан дүнием рухым сол адасқан қалпында жарты ғұмырымды өткіздім ғой кеңес одағының кезінде партияның қаһары қатал отбасын бұзғандарды қатарынан шығарып жіберетін мен болсам жас маманмын сол құрсаудан шығалмай. алмай бар болғаны екі баламның құжатына ғана ұлты қазақ деп жазғызыппын нан тауып беріп өсірдім олардың ана тілдері орыс тілі жан дүниелері жартылай еуропаланып ер жетті екеуі жоғары білімді мәскеуден алды мен кеңестер одағының бір талай қаласына қызмет бабымен көшіп жүріп зейнетке шықтым қазақстан тәуелсіздігін алғанын естігенде алматыға қоныс аудардым еліме оралатынымды айтқанымда элизабетта ермейтін шығар деп едім олай болмады қалмай келді екі ұлды анасын маған тастаса қоймас еді екі бала өскелі үйдің іші босап қалды менің қызметім бар лиза үйде енді жасымыз ұлғайғанда тағы бір сұмдық басталды мен жұма сайын қызметтес азаматтармен бірге мешітке барамын орыстың оқуын қанша оқысам да жүрек түпкірімде ана тілме деген махаббат суымапты алматыға келе қиындамай ақ қашақса сөйлеп тіпті құран кәрімді оқып сүрелерін жаттап талдым. үйде те тастарханнан бата ұлдарыма ең болмаса қолдарыңды жай деп үйреттім бірде әйелім сен өз отаныңда жүрсің ғой егер мен сенен бұрын өліп қалсам менің жаназамды кім шығарады әлі қай зиратқа жерестің деп сұрады сен баяғыда мұсылмандықты қабылдасаң біздің зиратқа бірге жатар едік енді шындығында ондай күн болса нестерімді білмеймін жаназаны молда шығара алмайтынын білесің бірақ әлде кешемес кеш емес мұсылмандықты қабылда деп тақтырып жүргенімді жасырмадым қиынның қиыны әйелімнің жексенбіде шырағданын ұстап айшығын сүйіп шіркеуге баратыны болып тұр өзі қырсықтың қырсығы ең болмаса отыз жыл отасқан жарым бой деп маған көрсетпей істеп менің дініме ниетін де бұрмайды ғой жасымыз ұлғайған сайын тіліміз ғана емес менталитетіміз дәстүріміз діниге көзқарасымыз әр түрлі екендігі көрініп қалды балаларға қиын болды қай дінді қабылдарын білмейді мен мен мешітке баруға анасы ренжіп қалама ма деп анасымен шіркеуге баруға мені өкпелеткісі келмейді өздерінің бойында қазақ қаны барын кейде ұмытып өздерінше өркениетке жеткен елдерден көргендерін жасауға тырысады ары тарт бері тарт ит өмір Сен мен бірге балалығым өткен ақбұлақта қалған күндерім сағынышпен баурап түсімнен бір шықпайды кіндігім қалай елімнен алыстап ұшаққа міндім сол күннен бастап тілім ғана емес дінім де рухым да тағдырымның жолы да бұзылған екен соны енді пайғамбар жасына жақындағанда түсініп жүрмін ендігі бір арманым ұлдарым қазақ қыздарына үйленсе деген ақбұлақтан шығып адасып бармаған жер баспаған тауым жоқ әлі үйірімді таба алмай келе жатырмын сонда ғана менің өмірімде жіберген қателіктерімнің орны толып жоғалғаным табылып ұрпақтарым мен үйіріме қосылатын сияқтымын бүгін сені кездестіргенімнің өзі сол өмірімнің жақсылыққа бет бұрғанының белгісі деп қабылдап отырмын деп сөзін аяқтаған еркек қолын созып әйелдің қолынан ұстап алақанына салды көзіне қарап тұрды да алақанының ортасында қолдары бетіне жақындатып ең еңкейіп сүйді отыз жылдан бергі жоғалған сезімдері табысып бір біріне деген сағынышы өкпе тіпті өмірде көрген қиындықтары да бірін бірі аялаған алақандарының жылуымен еріп бара жатты қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінде өздеріңізге қызықты жаңағы ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер жинағы бар аудиокітаптар бар нақыл сөздер бар қызықты мәліметтер үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар қазақша рецепттер қолөнер бар осы жерге кіріп өзіңізге қызықты ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе осы жерге кіріп осылай өзіңізге ұнаған өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай аласыздар барлығы өмірден алынған болған оқиғалар сондықтан менің каналыма тіркеліп қазақша контентті қолдап отырыңыздар жүз мың оқырманға жетейік